Кентау қалалық ішкі істер басқармасының қызметкерлері автокөліктерге ұрлыққа түсіп жүрген қылмыстық топты құрықтады. Бұл жайында алғашқы шағыммен Кентау қаласының тұрғыны өткен жылдың 90 айында арыздан келген. 2014 жылдың 90 айының 17 жұлдызында Кентау қалалық ішкі істер бөліміне кезекші бөліміне 102 телефон арқылы Кентау қаласының тұрғыны 1985 жылы туған А есімді азамат өзінің ауласына қойып қойған жеке меншік Opel Vectra автокөлігін ұрлап кеткен жөнінде арызданды. Осы уақытта дәл осындай арызбен полиция бөліміне бірнеше жергілікті тұрғын шағымдан келген болатын. Бұл қылмысты ашу үшін тәжірибелі қызметшілерден арнайы тергеу тобы құрылады. Арада 2 айдай уақыт өткенде полиция қызметкерлері 4 күдіктіні құрықтады. Ол азаматтар Кентау қаласында түнгі уақытта жүріп аула көп қабатты үйлердің ауласында тұрған автокөліктерден заттарын ұрлап сатып жүрген. Қазір кезде ұсталғандардың барлығы уақытша тергеу басына қамалған. Олардың үстінен Қылмыстық кодексінің 188-ші бабына сәйкес қылмысты қозғалып, тергеу амалдары жалғасуда. Шымкент қаласының аумағында жасөспірім атты шұғыл алдын алу рейдтік іс-шарасы басталды. Осыған сәйкес еңбекші полиция бөлімінің қызметкерлері түнгі көшелер мен ойынханаларды аралауға шықты. Вот негізінде ол республика көлемінде өтіп жатыр. Енді бізде өзіміздің жады қосатын үлесіміз бар. Сондықтан бүгін қазір 1-23.05-те бір жасөспірім ұсталды. 15 жасар жеткіншекті полиция қызметкерлері түн ішінде жүрген жерінен тоқтатқан. Оның өзі тек дүкенге бару үшін ғана көшеге шықтым деп ақталады. Магазинге. Магазин шыққан ба едің? Иә. Қай жерде оқисың? 31-ші мектепте. Мектептің инспекторларын айтты ма сендер осы 11-ден кейін ата-анасы қараусыз жүруге болмайды? Иә, айтты. Тәртіп сақшылары полиция бөліміне осы жас жеткіншектің анасын шақырды. Бірінші рет ұсталған жаңа анықталса, онда жаңа ескерту беріледі. Ал екінші, үшінші бөлігі болса, онда 15 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салынады. Жалпы осы рейд барысында полиция қызметкерлері түн ішінде ересектердің қарауынсыз жүрген 4 жеткіншекті анықтады. Олардың барлығы еңбекші полиция бөліміне жеткізілген. Қазір түсіндіру іс-шаралары жүргізілуде. Түн ішінде жол патрульдік полициясына Молдағұлова көшесінің бойынан суыт хабар түседі. 102 нөміріне хабарласқан әйел оның үлкен әпкесі қонағын балтамен шауып тастағанын айтқан. Оқиға орнына келген тәртіп сақшылары пәтердің ішінен қолы кесілген 35 жастағы ер азаматты көреді. Кейінірек анық болғаны әпкелі сіңілі азаматшалардың арасында ұрыс туындап оған қонақ араласқан кезде әйелдердің үлкені ет шабатын пышақты алып жігіттің қолынан бірақ ұрған. Өзі бұл әрекетін тек қорғану деп түсіндіруде. Осы арада жарақат алған азамат есін жоғалта бастады. Оған тез арада оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері алғашқы көмек көрсетті. Одан кейін қансырап жатқан жігітті жедел жәрдем ауруханасына алып кеткен. Ал күдіктіні тәртіп сақшылары Әл-Фараби полиция бөліміне жеткізілді. Анық болғаны, ол бұған дейін түрмеге қамалған екен. Из-за этого сидела. Сейчас я немножко шауып тастаған. Я ее простила. Ол қанаватыр қазір. Қазір Әл-Фараби полиция бөлімінің қызметкерлері бұзақылық әрекетке қатысты қылмысты қозғады. Тергеу амалдары жалғасуда.